Сәлематсыздар ма, құрметті көрермендер. Тұлғалар тағылымы хабарының кезекті санын бастаймыз. Бүгінгі тақырыбымыз ел қорғаны, ер Әжібай Батыр. Студия қонағы саясаттану ғылымының докторы, профессор, Абай атындағы Ұлттық педагогикалық университетінің кафедра меңгерушісі Семтиков Жомарт Құдайбергенұлы. Қош келдіңіз, Жомарт мырза. Рахмет, Салтанат ханым. Жомарт мырза, бүгінгі тақырыбымызға орай Әжібай Батыр кім болған? Олдың өмір сүрген дәуірі несімен ерекшеленеді? Осы туралы мәлімет беріңізші. Рахмет. Жалпы Әжібай Найманбайұлы батыр ретінде біз еске алатын болсақ, біріншіден осы батырдың өмір сүрген кезеңін, уақытын, жалпы сол қоғамдағы ортаның болып жатқан түрлі процестерді, оның ішіндегі өзгеру процесі, сонымен қатар саяси процестердің барлығына көңіл бөліп қарастырғанымыз жөн. Әжібай Батыр Найманбайұлының тарих сахнасына шығуы шындығында да бір ерекше оқиғалармен сәйкестеп айтуымызға тура келеді. Қазақ халқы, қазақ хандығы, яғни 18 ғасырдық кезең, бұл 18 ғасырдық кезең әсіресе қазақ халқы үшін осы сайын далада жатқан, ен даладағы еркін жүрген ел үшін бір ерекше бір қиын бір кезең болды. Бұл қазақ тарихындағы ерекше мынау есте қаларлық Ақтабан шұбырынды Алқакөл сұлама сияқты уақиғалармен белгілі болды. Елім-ай сияқты ән, күй осы халықтың сол кезде кешкен қиыншылықтарын бастан кешірген дүниесін ауыз әдебиеті арқылы бергендік кезеңмен ерекшеленді. Және сонымен қатар бұл кезең әлем тарихының бір бөлшегі ретінде алып қараған кезде батыс елдеріне шындығында француздардың ықпалы мықты болса, біздің мынау ұлы далада емін еркін өмір сүріп жатқан қазақтарға бір жағынан орыстардың ықпалы қатал болды, екінші жағынан көршілес, әсіресе шығыс Қазақстан, сол сияқты мынау оңтүстік жақтағы оңтүстік Қазақстан мен Жетісу өңірінде мынау Цин империясының, Қытайдың үлкен әсері болды. Себебі біріншіден олар бұл екі ірі мемлекетпен қоса, сонымен қатар бұл аймаққа тікелей әсер еткен бұл жоңғарлардың өзінің арасындағы қарым-қатынас мәселесі, қазақтар мен жоңғарлардың арасындағы қарым-қатынас мәселесі. Жалпы мен тарихшы ретінде осы мәселедегі кезең ірі тарих сахнасына көптеген батырларымызды алып келді. Қанжығалы Қабанбай, Бөгенбай сияқты батырлар, Наурызбай сияқты батырлар, сол сияқты қазақтың анау Алтайдан Атырауға дейінгі аралығында сол бір терең бір батырлардың бір қалыптасқан шоқ легін алып келген бір кезең болды. Шындығында бұл 18 ғасырдағы кезең қазақ халқының ширығып, тарих сахнасындағы өзінің орнын алып қалып, соның нәтижесінде осы мемлекеттіліктің негізгі алғашқы тәуелсіздіктің таң сәрісі сол кезден бастап оянды ғой деген менің өзімнің жеке пікірім бар. Және сонымен қатар бұл ерекшелік, бұл Әжібай Батыр сияқты әсіресе Жетісу өңірінде Райымбек Батыр, басқа да ірі Шағаман Батыр, сол сияқты көптеген аты аталмай қалған батырлармен қоса тарих сахнасына Жетісу өңірінен осы Әжібай, ер Әжібай сияқты батырды өмірге алып келді. Бұл кезең шындығында оның өмір сүрген кезеңімен, дәуірімен сәйкес келді және соған сәйкес ұлтты ширықтырып, ұлтты бірегейлендіруге алып келді. Бұл кезең шындығында да қазақ тарихындағы бытыраңқылық кезең еді. Осындай батырлардың нәтижесінде біздің халқымыз бірігіп, жалпы анталаған жан-жақтан келген жауға, біріншіден Қытайларға, екіншіден отаршылдығының басын бастап отырған орыстарға, үшіншіден тікелей қазақтар мен жоңғарлардың арасындағы соғысқа төтеп беріп, соның нәтижесінде қазақ халқы ұлт ретінде осы үлкен әлемдегі 9-шы территорияны алатындай территорияны сақтап қалды. Сондықтан да осындай Әжібай Батыр сияқты батырлардың мынау халық тарихында алатын орны мен рөлі өте жоғары. Тамаша айтып отырсыз, Жомарт мырза. Енді осы Әжібай Батырдың тарих сахнасына шығуына не себеп болды? Ол жайдан жай емес қой өзіңіз. Әрине. Шындығында да кез келген тарих сахнасына өмірге шығатын ірі тұлғалар, бұл Әжібай Батыр шындығында өзінің тарихи сахнаға шығуының жан-жақты қарастыра отырып, ол кісіні біріншіден
батыр ретінде, екіншіден бір әулие абыз ретінде қарастыруға болады. Және сонымен қатар бұл кезеңдегі жалпы қазақтың билігінде, қазақ бытыраңқылық кезеңді өмір сүріп жатқан кезде бұл қазақ тарихындағы батырлардың рөлі ерекше орын алды. Жалпы біз тарихта оқытқанда хандардың жалпы біріктіруші рөлін қарастырамыз, бірақ батырлардың бұл кезеңдегі біріктірушілік рөлі бұл кезеңде 18 ғасырда ерекше алға түсті. Себебі қазақ мынау ұлы даланың сан қырында жатқан кезде хандардың билігі немесе олардың өткізген өкілеттілігі кейбір жетіне жетпей жатса, сол жердегі ел арасынан шыққан, ел арасында беделді, мықты деген азаматтар сол жердің белгілі бір дәрежеде сол жерде қол бастаушы күшке айналды. Және сонымен қатар түрлі әлеуметтік проблеманы шешетін адамдарға, сондай-ақ саяси мәселеде де өздерінің сауаттылығын танытты. Сол себепті де мынау Әжібай батырдың өзінің бір ерекшелігі, біріншіден сол кезеңдегі ірі батырларға тән бірнеше қасиеттерді атап өтетін болсақ, соның 3 түрлі қасиеті. Біріншісі, батырлықта ол ел алдында шығып жекпе-жекте жеңіске жету керек. Ол біріншіден осы критерийға сәйкес келді. Ол жекпе-жекте жоңғарлармен қазақ жоңғар соғысындағы ірі өмірі жеңілмей жүрген Зона атты батырды жеңіп, сол жерде өзінің батыр екендігін дәлелдей алды. Екіншіден, бейбіт өмірге келген кезде өзінің соңынан артынан адам еріп, халық еріп, ол ұлтына, руына қарамастан жеке лидерлік мынау көсемдік қасиетін таныта білді. Соның нәтижесінде артынан адам ерді және әлеуметтік мәселелерді шешуге үлкен күш жігерін салды. Ол әлеуметтік мәселелердің ішінде тек қана өмір бойы соғысып қана жүрген жоқ. Бейбіт өмірдің кезінде үлкен бір әлеуметтік мәселелерді шешуге, ұлтты ұйыстырып отырықшылыққа итермелеуде, мал шаруашылығын өркендетуде, егін шаруашылығын, бау-бақша шаруашылығын дамытуда үлкен үлес қосты. Ол тарихи дәлелденген, мысалы өзінің туған мекені, туған жері осы еңбекші қазақ ауданы Таутүргеннің маңайында бүгінгі таңда Әжібай батыр атындағы Ер Әжібай тоғаны бар. Бұл тоған 15 километрге жуық аралықты өз күшімен қаздырып, және сол жердегі осы жерден туындайтын тағы бір үшінші бір қасиеті жалпы қарапайым халықтан, бұқарадан ерекшеленіп тұратын және өзіміздің қазақ ұлтына тән ерекше бір алладан берілетін бір қасиеттер болады. Сол қасиеттердің бірі оның өзінің атының ұранға айналуы, екіншіден өзінің энергиясының басым болуы. Жалпы аңыз әпсаналарда әсіресе бізде тарихымыз тек қана тасқа ғана жазылып қойған жоқ, сонымен қатар біздің тарихымыз ауыздан беріліп, жалпы әпсана түрінде беріліп отыр ғой. Қазақ халқының ерекшелігі ғой. Иә, өте дұрыс айтасыз, ауызша таралуы. Сол әпсаналардың бірінде бұл Әжібай Найманбайұлы шындығында да жатқан кезде түн ортасында жатса, кеудесінен от шашып жататын, энергиясы сыртына шашыраған сондай бір кереметтей бір өте сұсты, айбарлы, және оны суреттегенде жалпы оны өте сұсты, бет әлпетіне бірнеше найза тиген, балтаның немесе түрлі жарақаттың орны бар, шындығында да батырға тән қасиеттің бар екендігін бұл суреттейді. Сондықтан да 18 ғасырдағы бұның тарих сахнасына келуінің осы бір 3 батырлыққа тән ерекше критерийге сәйкес келуі осы Әжібай батырды тұлғаландырып көрсетеді ғой деп ойлаймын. Енді бұл Әжібай бабамыздың өмір сүрген дәуірі 18 ғасыр. Қазақтың басына зұлматтың келіп төнгені, халық болып қалуына да бір сұрақ тұрған кезең ғой. Сол кезеңде өзі қазақ үшін, ел үшін күрескерлік танытқан Әжібай бабамыздың ерліктері керемет қой. Енді былай қарасаңыз, ұйымдастырып, өз руын ұйымдастырып отырып, одан қала берді. Қазақ үшін, ел үшін жан аямай, жан беріп соғысқан ер бабамыз ғой, ірі тұлғалар ғой бұлар. Енді осы Әжібай бабамыздың дегенмен де сол тұлғалық қасиеттері өте көп сияқты. Мен сіздің мақалаңызды қарап шықтым. Өмір сүрген дәуірі сол бір қазақтың сол 18 ғасырда өмір сүруінің өзі бір күрделенген дәуірде кеудесін жауға қылышқа төсеп шыққан ірі тұлғаның үлкен бір тағы да қасиеттері бар ғой, өзіңіз білесіз. тұлғалық қасиеттері. Рахмет, Салтанат ханым. Осыған тоқталыңызшы. Салтанат ханым өте
дұрыс айтып отырсыз. Шындығында да Әжібай батыр Найманбайұлының бүгінгі таңға ұрпаққа ұлағатты есте қалатындай және содан үлгі алатындай бірнеше қасиетін айтып өткіміз келеді. Соның бір қасиеті жалпы досқа деген адалдық мәселесі. Шындығында бүгінгі таңда адал дос табу жастар арасында немесе жай үлкен орта буын азаматтардың болсын, бұл өте бір үлкен бір былай ерекше бір мәселе. Ал осы достыққа келген кезде мынау тарихи тұлғалардың өзара достасып, сол достықты ту етіп, сол достықты марапаттап, әспеттеп жүріп, және сол достықтың арқасында бұл азаматтардың сан мәрте ұрыс керістерде аман сақтап қалғандығын байқауымызға болады. Бұның бір дәлелі ретінде Әбзейіт Мәлікеұлы жазған Ер Әжібай дастанында оның достыққа деген адалдығын былайша суреттейді. Ол мүйізді Өтеген батырмен екеусі дос болған екен. Екеусі замандас, жолдас, сан мәрте жорыққа бірге шығады екен. Жауға бірге шыққан кезде Өтеген Әжібайсыз, Әжібай Өтегенсіз шықпайды екен. Осылардың сол достықтарының нәтижесі бірте-бірте туысқандыққа араласқан екен. Кейіннен Әжібай жастау болғаннан кейін Өтеген өзінің қызын беріп, сол жерде өзін жалпы аса құрметпен және бұл достықтың символы ретінде қалып отыр. Бірақ тарих бір жерден екінші жерде, мысалы кеңес үкіметіндегі болған кезеңде, мысалы біздер осы достықтың символы ретіндегі қазақ батырларының арасындағы достықты, қазақ ақындарының арасындағы достықты біз көре алмаған едік. Ол жақсы кеңінен насихатталған жоқ. Тек қана 19 ғасырға таман келген кездегі Исатай мен Махамбеттің батыс өңіріндегі жалпы екеуісінің достығы бізде үлкен достықтың, батырлықтың символы ретінде көрсетілді. Шындығында да солай. Махамбет әрі ержүрек, батыр, Исатайды қасында Махамбетсіз жорыққа шықпаған. Екеуісі бірін-бірі жырлап, екеуісінің достығы бір керемет бір адамға рух беретін, достықтың бір аналығы ретінде көрсетілетін. Ал осы достық шындығында да Өтеген мен Әжібай батыр Найманбайұлының арасында 18 ғасырда болған екен. Шындығында да бұл ұрпақтар сабақтастығы, бұл қазақтың руға бөлінген емес, қазақтың батырлыққа тән, қазақтың өзінің кеңдігі, қазақты бір ұлт ретінде қарастыратындай дәрежедегі үлкен батырлардың осындай достығы біздер үшін үлкен үлгі болып қалмақ. Бұл жалпы достық мәселесіндегі. Ал екінші бір қасиеті, мынау қазақ батырлары көптеген ерліктерге, көптеген жақсы істерге жұмыс жасайды. Жауына келген кезде қатал, досына келген кезде адал. Бірақ Әжібай батырдың тағы бір ерекшелігі басқа батырлардан, әлемдік батырлардан деп айтуға болады, ерекшелігі бұның бекзадалық қасиеті. Бұл бекзадалық қасиет дегеніміз жалпы алғашқы тарихын алып қарасақ, батыстан біз көбіне үлгі алып қараймыз ғой. Сол батыстағы рыцарлық, бұл бекзадалық шындығында өзінің жауына қатал бола тұрып, ал мынау ғаламдану дәрежесінде өркениеттілік тұрғыдан қараған кезде өзінің сол адамға деген сүйіспеншілік, адамзат баласына деген сүйіспеншілік, гуманистік тұрғыдан қараған кезде өзі жеңген жауын сол жерде тек қана өлтіріп қана қоймай, ол оны арулап көміп, және сонымен қатар өзінің басына өзінше өзінің түсінігінде, өзінің діни нанымында ас беріп, ат сойып, және сол өлген жеріне негізінен белгі қойып кеткен. Бұл шындығында да үлкен бір 18 ғасырдың өзіндегі адамгершіліктің, азаматтықтың және бекзадалықтың, рыцарлықтың белгісі. Мен өзім осы Әжібай батыр Найманбайұлын зерттеп қарап отырып, жалпы қазақ батырларының ішіндегі рыцарлықтың бастауы сол 18 ғасырдағы бір керемет тұлға ретінде көрінуі, ол әрине бірден бағалана қоймайды, бірте-бірте ақырындап бағаланады. Оның рыцарлықтың белгісінде ретінде жалпы оны кейіннен алғашқы жатқан жерінен алып барып Түркістандағы киелі мекен ретіндегі қазақтар үшін, әсіресе мұсылмандар үшін киелі мекен деп аталатын Түркістанға жерленуінің бір себебі осы ғой деп мен өзім пайымдаймын. Жомарт мырза, осы Әжібай батыр туралы қарап, танысып, сіздің мақалаңыз бар, әлгі дерек көздерге қарасақ, көп батырға қарағанда бір үлкен тұлғалық қасиеті бар екен. Өзінің маңайындағы ел жұртын жинап, енді 18 ғасырда безіп кетті ғой жерден. Шапқыншылық кезең. Сол кезеңде
қазақтарын жинап барлығын егін шаруашылығымен су тоғандарын ашып егін салдырып малдың алдына салып беру деген үлкен дүние. Бұл енді бұның бұл кісінің енді бір ірі тұлғалық қасиетінің бір ау деп ойладым. Осыған тоқталыңызшы. Рахмет, Салтанат ханым. Шындығында да 18 ғасырда айтқан кезде қазақ жоңғар соғысы туралы мәселені көтерген кезде ірі ғалымдарымыз бүгінгі таңдағы мынау тәуелсіздіктің арқасында, еркіндіктің арқасында бұрынғы таптаурын болған теориялық принциптерден өтіп, бүгінгі таңда жаңа бір зерттеудің көзқарасын айтып отыр. Бұл жөнінде мысалы Талас Омарбекұлы өзінің көзқарасын тікелей білдіріп, жалпы бұл кезеңдегі өзіндік бір ерекшелігін, батырлыққа тән, сол сияқты Зиябек Қабылдинов та өзінің жалпы батырларға тән, бұл 18 ғасыр шындығында да бір батырларды алып келген ғасыр. Оған таңғалуға болмайды. Неге көп батырлар шықты деп оған сұрақ қоюға да өзі ыңғайсыз дүние. Себебі халықтың өзі ширығып батырларды өмірге алып келген кезең. Ал Бүркіт Аяған Гелманұлының ұстанған принципі бойынша бұл кісі айтады, мынау қазақ жоңғар шапқыншылығы деп әйтпесе басқа дүние деп қарастыратын дүниені олай қарамау керек. Бұл қазақ тарихы әлемдік тарихтың жалпы құрамдас бөлігі ретінде, жалпы ол екеуісінің арасындағы жан аяспас өмірде қалу, болу, болмаудың арасындағы күрес ретінде қарап, оны принципиалды түрде дұрыс қарау керек деген мәселесін теориялық, методологиялық негізін қалап отыр. Ал енді сіз айтып отырған жаңағы бейбіт кезеңде шындығында да мынау бүгінгі таңдағы Әжібай Найманбайұлының мынау Таутүрген аймағындағы үлкен жерді суаттандырып, тек қана суаттандырып қана қоймай, сол жерге елді, жұртты тұрақтандырып, бейбіт өмірге ерікті түрде жұмыспен қамтамасыз етіп, сонымен қатар ел жұртын әрі қарай әлеуметтік жағын шешуге тырысқан. Сол сияқты Таутүрген маңында жалпы тарихтан белгілі, мысалы Тентек төре, Рүстем төре, жалпы тарихта Тентек төре деп белгілі қоқандықтардың шабуылынан кейін осы Әжібай батыр Найманбайұлы өмір сүрген осы Таутүргенге келіп, сол жерде паналаған екен. Одан қоқандықтар келіп, жалпы оны тарихи деректер жоққа шығармайды, оны іздеп келген кезеңде, жалпы оны әрі қарай елдің шығыс жағына қарай, Қарқара аймағына қарай жіберіп, жалпы мынау Рүстем төрені, яғни Тентек төрені қазақ ханының ішіндегі өзіне ерекше бір рухты бір азаматын өмірін сақтап қалуда, жалпы мынау қоқандықтарға төтеп беруде де үлкен рөл атқарған. Сондықтан да бейбіт өмір кезеңдегі мынау 15 шақырымға дейінгі аралықта салған мынау тоғанның бүгінгі таңда айтып отқан каналдың әлі күнге дейінгі әсері өте жоғары. Себебі тау басынан аққан өзеннің суын сол тауды бөктердей отырып, бүгінгі таңдағы маловодный кезіндегі Атамқұлдың ойы сол арқылы ары Казатком, жалпы белгілі ақын Тұманбай Молдағалиевтің туған жері, сол жерлердің аралығын суарып, егіншілікпен, жүзімдікпен, алмамен, алмұртпен, шиемен, сол сияқты көптеген жеміс жидектерді өсіруге, сол арқылы елді үлкен бір өркениет әкелуге, яғни мынау әлемдік дамудың көшінен қазақтар қалған емес. 18 ғасырдың өзінде де осындай көкірегі ояу, өте бір керемет осы Әжібай батыр Найманбайұлы сияқты азаматтардың арқасында біз тарих сахнасынан жоғалып кете алмадық. Және сонымен қатар ол өзінің қасындағы адамдарға да үлгі бола білген. Ол кісінің жолдасы, жұбайы Тұмарша анамыз жалпы халық анасына арналған, халықтың анасына айналған азамат ретінде белгілі. Ол кісі де өзінше мынау Сарыөзектің маңайында Тұмарша деген бастау ашып, жерден жер қазып, бастау ашып, сол жердегі мынау шөл даланы суартуға, сол сияқты малдың су ішуіне, ел жұрттың шөлін қандыруына үлкен, және сол сияқты сол жерге тұрақталуға үлкен бір әсер еткен дүние. Бұл кез келген батырдың немесе батырдың ұрпақтарының арасынан көп кездесе бермейтін, сирек кездесетін бір сенсациялық жаңалық деп айтуға болады. Бұл дүниенің тағы бір ерекшелігі, ол өзінің ұрпақтарына, өзін өнеге не ретінде қалдырып отырған. Сондықтан да олардың ұрпақтары да менің ойымша соның ісін әрі қарай жалғастырды ғой деп ойлаймын. Шынында Әжібай бабамыздың осындай іс-әрекеттері жаңағы
ел үшін, халық үшін, қазақ үшін, әрбір адам үшін аш қалдырмай, суын, тамағын ішсін, қазағым көбейсін деген ұғымдар шіркін-ай қазіргі кезеңде көп болса ғой деп ойлайсың. Осындай ірі тұлғалар, иә? Бұл үлгі алатын дүние ғой, Жомарт мырза. Қарасаңыз, анандай алмағайып соғыс, маңайдың бәрінің быт-шыты шығып жатыр. Сол кезде қандай ақыл иесі барлығын тамақтандыруға, өмір сүруіне, ұрпақтың жалғасуы үшін үлкен істерге барып, бас болып ұйымдастыруының өзі ірі бір айрықша үлгі алатын тұлға деп есептедім өзім. Осы студияда талай батырларды көріп жатырмыз. Әрбіреуінің қасиеттері бар. Бірақ осы Әжібай бабамыздың осы егін шаруашылығымен жаңа су тоғандарды ашып, жаңа халықты тамақтандыруының өзіне мен қатты разы болдым. Мынау ғажап ірі тұлға екен ғой деп. Қазіргі кезеңдегі біздің тұлғаларымыздың осы қасиеттен үлгі алғанын қалар едім. Солай ғой. Рахмет, Салтанат ханым, шындығында да сіздің айтып отқан пікіріңіз өте орынды, және біздің барлығымыз дерлік жалпы бұл қазақ халқының тарих сахнасында мынау қалуы, әсіресе мынау үлкен ашаршылық жағдайы бар, мынау үлкен бір тарихи керемет бір қазақтың дамуына кері әсерін берген кезеңдерде осындай батырларымыз бен ерлеріміздің, осындай мықты елдің басын қосатын ақындарымыз бен сол сияқты жырауларымыздың, билеріміздің, хандарымыздың, көрегенді азаматтарымыздың арқасында қазақ халқы бүгінгі мынау ғаламдану дәуіріне келіп отқандығы, және осылардың жалпы үлгісі ретінде бүгінгі болашақтың азаматтары одан кем болуы мүмкін емес. Сондықтан да бұл бізді осы Әжібай батыр сияқты батырларымыздың еңбегі, істеген ісі, өнегелі істері біздерді құлшындырып, жалпы ұлтымыздың патриоты болуға тәрбиелейді және шақырады ғой деп ойлаймын. Жомарт мырза, енді осындай ірі тұлға, иә, бұл тек қана өзінің жаңағы ұрпағы үшін емес, халық үшін үлгі болған адам, иә. Енді осы Әжібай бабамыздың ізін жалғастырып жатқан, істерін жалғастырып жатқан ұрпақтары бар ма? Мәлімет беріңізші. Рахмет, Салтанат ханым. Жалпы тарих деген өте бір қызық, бір өзіне өзі алып кететін бір ғылымның түрі ғой. Бұл философия іспеттес, философиялық жалғастық, ұрпақтар сабақтастығы шындығында да мынау қазақтың танымында бұл бар болған дүниені шындығында дәлелдеп отырады екен. Иә, Әжібай Найманбайұлының өмір тарихымен, жалпы қалай өмір сүрді сол кезеңмен, кейінгі кезеңдерін ұрпақтар сабақтастығы аралығымен қарастырған кезде шындығында да бір жалпы адамзат баласының арасындағы ұрпақтар сабақтастығының бар екендігін мен байқадым. Себебі жалпы Әжібай Найманбайұлы кезіндегі ұлттық бірегейліктің, жалпы бытыраңқылық кезеңде өзінің ұлтын, руын біріктіріп, және сонымен қатар жалпы қазақтық сол кездегі мемлекеттік деңгейге көтерілген саяси тұлғалық дәрежеге жеткен азамат болса, шындығында оның ұрпақтарының арасында ондай тұлғалар бар екен. Әсіресе мынау 20 ғасырдағы ұрпақтарына тоқталып өткім келеді. 20 ғасырда қазақ даласына, әсіресе мынау кеңес үкіметі орнап жатқан кезеңде соның ұрпақтарының бірі Айтжан Түркебаев. Айтжан Түркебаев бұл Әжібай Найманбайұлының негізгі немересі болып келеді екен. Әжібай Найманбайұлының Айтжан Түркебаевтың ағасы Абир Түркебаев алғашқы қазақты сауаттандыру мәселесінде өзінің туған жерінде бір емес екі мектеп ашып, сол мектеп арқылы ұлтты сауатсыздықты жоюға үлкен үлес қосқан екен. Ал сонымен қатар Айтжан Түркебаев болса, жалпы осы біздің отырықшыландырудағы Алматы қаласының қазақтан шыққан тұңғыш әкімі, бүгінгі тілмен айтқан кезде сол кездегі мэрі болған азамат, жалпы болашақтағы 20 ғасырдың ортасында тарихи тұлға дейсіз. Өзі тарихи тұлға, революционер. Осы қазақ жерінде үлкен өркениеттің келуіне, қазақ жеріндегі жалпы алға басуға соған үлес қосқан азамат, және Алматының бірінші әкімі бола тұрып, сонымен қатар қазақ халқының
20 ғасырдың ортасында қазақ халқының мынау глобализацияның кезеңінде үлкен қазақтың дамуына дана тұлғаға айналған Димаш Ахметұлы Қонаевтың азамат болып кетуіне, білім алуына, сонау Мәскеуде жүргенде білім алып сол жерден үлкен мынау тұлғалық дәрежеге жетуіне үлкен әсер еткен азамат екен. Ол жөнінде жалпы Меңліахмет Қонаевтың өзі айтады. Айтжан Түркебаев біздің отымыздың жарығы, суымыздың тұнығы еді. Ол біздің семьямызға, біздің жанұямызға үлкен бақыт әкелді дейді. Шындығында да оның арғы тегін алып қарасақ, ар жағында оның атасы, түп атасы мынау Әжібай Найманбайұлы 18 ғасырда осы шығыстағы мынау жоңғарлардан соғыста қазақтарды қорғаған мынау Райымбек батырлар сияқты, Хангелді батыр сияқты батырлардың жолын қуып, олар бірін-бірі жалғастырып, үстелін өзін үлкен бір дәрежеге жеткізген сол ұрпақтың тұрғандығын байқауымызға болады. Сонда біздің бүгінгі таңдағы істеп жатқан шаруамыз жалпы мемлекеттік дәрежедегі саясаттың өзі мынау ұрпақтар сабақтастығының болуы осындай арқылы болатын көрінеді. Ол бір жағынан геннен де болуы мүмкін, бір жағынан тәрбиеден де болуы мүмкін. Жалпы осындай ұрпақтары бар екен. Жалпы қалған ұрпақтары да менің ойымша жаман болмауға тиіс Әжібай Найманбайұлының. Ал сол сияқты бүгінгі таңдағы мынау үлкен тұлғалық дәрежедегі ұлттық деңгейге көтерілген Әжібай Найманбайұлының өмір сүрген кезеңі мен ұрпақтарының арасындағы сабақтастық әрине тағы да тереңірек зерттеуді қажет етеді ғой деп ойлаймын. Қазағым деп отқа күйіп, суға түсіп, ел үшін жанын қиған осындай Әжібай батырдың қазіргі кезеңде зерттелуі қалай? Қалай насихаттап жатырмыз біз, жас ұрпақтар? Осыған тоқталыңызшы. Өте дұрыс. Бұл шындығында да өте бір өзекті мәселені көтеріп отырсыз, Салтанат ханым. Шындығында да біз кейде күнделікті күйбең тірлікпен, әсіресе жастарымыз мынау әлеуметтік желіде отыруына байланысты және басқа да түрлі ғаламданудың бір әсерінің нәтижесінде біз әсіресе тарихты өтіп кеткен, ешқандай сабақ алмайтын, қатысы жоқ мәселе ретінде қаралып қалған сияқты. Бірақ дегенмен бүгінгі таңда мынау Әжібай батыр Найманбайұлы сияқты батырларды зерттеуді өзекті мәселе ретінде қойғанымыз жөн. Оны мемлекеттік деңгейде қойғанымыз жақсы. Мысалы, шындығында мынау тәуелсіздіктің 30 жылдығы кезеңінде біз осы мәселені көтеріп отырмыз. Шындығында мынау 30 жылдықтың ішінде мәдени мұра сияқты түрлі бағдарламалар қабылдадық. Соның нәтижесінде біраз дүниелер жарыққа шықты. Бірақ дегенмен әлі осы уақытқа дейінгі мынау отаршылдықтың ықпалынан және басқа да түрлі әлеуметтік жағдайлардың ықпалында болуы мүмкін. Соның нәтижесінде осындай ірі тұлғалар ұлттық деңгейден жалпы мемлекеттік деңгейге көтерілген азаматтарды зерттеуге ерекше көңіл бөлу керек шығар деп ойлаймын. Сондықтан да мынау әсіресе мынау фольклортануда, сол сияқты мынау тарих ғылымында осы Әжібай батыр Найманбайұлына арнайы тоқталып, оның өмір баянына, өмір дерегін зерттей отырып, оның тарихи тұлға болып қасиетті қандай дәрежеде шығуына осыған әсер еткен жағдайларды нақты зерттегеніміз жөн шығар деп ойлаймын. Сонымен қатар бұл жөнінде тарих институты, немесе этнология институты, немесе ірі ұлттық университеттер, тарих факультеттері, сол сияқты осы Әжібай Найманбайұлы сияқты батыр тұлғалардың өмірін зерттеуге жаңаша деректерді қосудың арқасында бұны тұлғаландырып, жалпы жас ұрпаққа насихаттауымыз керек. Ол әсіресе әлеуметтік желілерде болсын, баспасөз ақпарат құралдары болсын, өздеріңіздегі телевидение сияқты құралдар әрине халықтың жадында есте қалады, тарихында қалады. Және сонымен қатар бұларға ірі батырларға көптеген, мысалы, үлкен қалаларымыз бар, сол қалалардың атында көшелер болса, жалпы сол сияқты белгілі бір ескерткіштер, скверлер, парктер, және сонымен қатар түрлі іс-шараларда осылардың әр уақытта еске салып, осындай батырларды үлгі тұтатындай іс-шаралар жасағанымыз жөн. Сондықтан да зерттелу жағы біздің Қазақстан тарихшыларының арасынан әрине қызығушылық танытып отыр. Тарихшылар бұл жөнінде қазір жаңа деректерді айналымға қосып жатыр. Ол жөнінде жас тарихшылар, орта буын тарихшылар болсын,
үлкен өзіндік көзқарас қалыптасып бүгінгі таңда жолға қойылып жатыр. Және бұл осы жолда қалмаса екен деген ниетім бар. Сондықтан да мынау магистранттар немесе докторанттар мынау білім жүйесін, зерттеу жүйесін жалғастырғанда осындай ірі тұлғаларды диссертациялық зерттеудің негізгі көзі ретінде алса және оны насихаттаса, баспасөз ақпарат құралдарында жарияласа, сонда шындығында да біздің тек қана он бір қысқа дүниеде емес, әлемдік тарихтың бір бөлшегі ретінде біз сонау француздардан біздің қай жеріміз кем, орыстардан біздің қай жеріміз кем, немесе басқа түріктерден, мысалы басқа тарихи сериалды кинолар түсіріп жатса, осы Ер Ажыбай туралы кино немесе мультипликациялық фильмдер түсіріліп жатса, несі оның айып? Мысалы біз түрік фильмдерін көрген кезде, Ертұғырылды көргенде бір керемет бір батырлық рух оянып жатады. Сол сияқты осы Қобыланды батыр болсын, Алпамыс батыр болсын, немесе Наурызбай, Қабанбай, Бөгенбайлар болсын, Әжібайлар болсын, Райымбектер болсын, кез келген батырға сериалдар түсіріп, 100 сериалы батырлар эпопеясын түсіріп шығарып жатса, менің ойымша, ол нұр үстіне нұр болатын еді. Өйтетін себебі бүгінгі ғаламдану заманында тіл біліп, ешқандай шекараның болмауы жағдайында біздің мынау үлкен территориямызды, рухани байлығымызды сақтап қалу шындығында да қауіп төндіріп тұр. Сондықтан да біз осындай рухани дүниеге баса көңіл бөлуіміз керек. Ол шындығында ғылымда ғаламдану жағдайында ғылыми негізделсе, бұл нұр үстіне нұр болатын еді. Алдыңызда мынандай еңбектер тұр екенін осымен таныстырыңызшы. Құрметті көрермендер, мынау Салтанат ханым осы 24-ші ненің кезінде, қарашаның кезінде ұлы даланың ұлы тұлғалары Әжібай батыр Найманбайұлының тәуелсіздік жолындағы күрескерлік ерлігі мен өнегелі істері атты халықаралық ғылыми практикалық конференция болып өтті. Бұл конференция керемет не жасады. Бұл конференцияға мынау Абай атындағы ұлттық педагогикалық университет, Шоқан Уәлиханов атындағы институт, тарих институты, Әл-Фараби атындағы университет, және архив, орталық мемлекеттік архив, қазақ энциклопедиясы, Түркістан музей мұрағаты, осы бірнеше ұйым бірігіп осы халықаралық конференция өткізді. Конференцияның нәтижесінде осындай еңбек дүниеге келді, және сонымен қатар бұл конференцияға 100-ге жуық мақалалар жарияланды. Жалпы оның 97-98% осы тек қана Әжібай Найманбайұлының өзіне және өзінің істеген істеріне, сол кезеңге және ұрпақтарына арналды. Шындығында да бұл өте бір қызықты конференция болды. Оған қызығушылық танытып Мәскеуден Александр Шайдатұлы Қадырбаев, ол 18-ші ғасырдағы шығыстанушы ғалым ретінде өзінің пікірін білдірді. Және сол сияқты Ыстықкөл облысынан біздің мынау осы Алматы облысы мен жалпы осы шекаралас жатқан аймақта 18-ші ғасырдағы ұрыс керістерде жоңғарлармен арадағы қоян-қолтық араласқан қырғыз ағайындардың өзінің бұл кезеңге өзінің көзқарасын, концепциялық пікірлерін білдірді. Сол сияқты өзіміздің белгілі ғалымдар Талас Омарбекұлы, Мәмбет Қойгелдиев, және сол сияқты Зиябек Қабылдинов, және Бүркіт Аяған, Берекет Кәрібаев, жалпы 18-ші ғасырдың білгірі ретінде қазақ хандығы кезеңіндегі бытыраңқылықтың ерекшелігіне, жалпы батырлықтың қандай болатындығы, осыған жалпы бұл батырлардың ішіндегі қандай батырлық критерийға жауап бере алатын тұлға екендігін, жалпы бұл батырдың тек қана бір рудың ғана ұранына айналып қана қоймай, жалпы қазақтық дәрежеге көтерілгендігін, өркениеттік проблемаларды көтеріп, өзінің соңынан бүкіл жұртты бұқараны ерте алатындай қасиетінің болғандығы жөнінде айтылды. Өте бір қызықты сұхбат болды, және сонымен қатар ғылыми танымдық мәселелер көтерілді. Жалпы бұл шындығында да бәрімізге қызығушылық танытқан, әсіресе мамандар үшін, оған фольклор танушылар, Байынқол Қалиұлы сияқты, Сағатбек Медеубекұлы сияқты, осының ұрпақтарының білгірлігін, би болыс болған, кейін кезде үлкен мемлекеттік мәселелерді шешіп жүрген дипломаттар шыққандығы жөнінде осындай мәселелер қарастырылды. Өте бір қызықты конференция болды. Сондықтан да құрметті телекөрермендер, мынау Әжібай батыр Найманбайұлы сияқты батырдың бірде бірегей
тұлға екендігін айтқымыз келеді. Сонымен қатар бұл тек қана бір ғана аймақтың немесе бір рудың емес, жалпы қазақтық дәрежеде, ұлттық дәрежеде, сонау 18 ғасырда біздің бүгінгі көтеріп отқан мәселемізді көтерген тұлға ретінде әлемдік масштабтағы қазақ әлемдік тарихтың бір бөлігі ретінде қалатын ірі тұлға ретінде біз қарауымыз керек, және сол концептуалды проблеманы біз күн тәртібіне қойып, әлемдік сахнадағы тарихи өзіміздің орнымызды аламыз ғой деген ойымыз бар. Жалпы мынау қазақ хандығының дәуірі және Әжібай Батыр атты мақаланы Жас Алаш газетінде сол мынау конференцияның алдында жарияладық. Бұл кезеңде бұл мақала негізінен қазақ хандығының дәуірінде қандай кезеңдерде несімен ерекшеленді, және қазақ хандығыдағы бытыраңқылық кезеңнің жалпы кімдер зерттеді, Хафизованың, Моисеевтің және сол сияқты ірі ғалымдардың көзқарасы, және сонымен қатар Әжібай Найманбайұлының бұл кезеңдегі атқарған орны мен рөлі жөнінде, жалпы кейінгі кезеңдегі кейбір көтеріліп жүрген проблемалық мәселелердің басы көрсетілді. Және сонымен қатар бұл жерде осы суретші Кәрібозов осы Әжібай Батыр Найманбайұлының мынау жырдастанға Әбзейіт Мәлікеұлының жырдастанына арнап салған суреттері де жарияланды. Оның ішінде Ақбозатпен тұрғандығы, жалпы өзінің ағасы Алтайдың Әжібай Найманбайұлына шекпен кигізіп жатқандығы, және сонымен қатар оның үйлену, қалыңдық алу сияқты мәселелеріне көңіл бөліп, содан түрлі фрагменттер келтірілді. Сонымен бұл Әжібай Батыр Найманбайұлының ел қорғағандығы, және негізінен бейбіт өмірдегі істеген ізгі тіршіліктерінің, өнегелі істерінен біраз мағлұматтар келтірілді. Қалың оқырман қауымды осындай мәселемен таныстыруға тырыстық. Жалпы зиялы қауым қарап, жалпы осындай Жетісу өңіріндегі жоңғар соғысы мен қазақ жоңғар соғысындағы Әжібай Батырдың ерліктерінің бір фрагменттерін көріп таныса алуға мүмкіндіктері болды ғой деп ойлаймын. Бұл мақала былай деп шықты Жас Алаш газетінде, мынандай қазақ хандығының дәуірі және Әжібай Батыр деп, алдында қазақ халқының рыцары деген тақырыпта Жас Қазақ газетінде шыққан болатын. Ол енді шындығында рыцарлықтың белгісі қалай, қандай рыцар деген дүние, оның рыцарлыққа қандай қатысы бар деген мәселені көтергенбіз, және сол кезге арнайы осындай мақала жазылған болатын. Бұл жөнінде әрине жастардың, ғалымдардың назарын аудару үшін істелінген дүние, бұл ғылыми негізделген түрлі сілтемелері бар, жалпы ғылыми еңбектің бір парасы ретінде көрсетілді. Бүгін біздің студиямызға келіп, Әжібай Батырдың аманатын арқалап келіп, оны мына халқыңызға таныстырып, жас ұрпаққа үлгі болсын деп, осыншама бір тамаша күш қуат алып келген сияқтысыз. Рахмет. Сондықтан сізге мың алғыс. Әжібай Батырдың ерліктері, халық үшін жасаған іс-әрекеттері, оның барлығы ары қарай ұрпақ үшін жалғаса береді демекпіз. Патриоттық тәрбиеге, елді сүюге, жұртын қадірлеуге бұл бір таптырмас ірі тұлға деп ойлаймыз. Сондықтан Әжібай Батырдың жұлдызы 3000 жылдыққа қарай жарқырап шыға береді деп ойлаймыз. Ол үшін біздің қазағымыз аман болсын. Сізге шығармашылық табыс тілейміз. Рахметімізді айтамыз. Рахмет, Салтанат ханым, өзіңізде деніңіз сау болсын. Жалпы мынау үлкен мынау жүкті арқалап, тек қана бір ғана батыр емес, хандардың болсын, билердің болсын, өнердің болсын, кез келген осы жалпы қазақтың тарихын әлемдік ғаламдану процесінде өз орнында болсын деген ниетпен осындай студияда, осындай жалпы қазақтың жас балаларын, жастарды, зиялы қауымды тәрбиелейтіндей бағдарлама жасап отырғаныңыз үшін сізге үлкен өз тарапымнан алғысымды білдіргім келеді. Деніңіз сау болсын, амандық болсын, осындай сіздің жүргізіп отырған хабарламаларыңыз көп болсын, сәттілік тілеймін өзіңізге. Рахмет өзіңізге. Құрметті көрермендер, осымен тұлғалар тағылымын аяқтаймыз.
сау сәлемат болыңыздар. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, ағайын.